Оқушыларға тәтті қорапқа орап, есірткі текке заттарды таратушылар іздестірілуде. Үрейлі хабар туралы мектеп башылығы мен заң органы қызметкерлері түсініктеме жасады. Қалада бұйыл қандай істер тындырылды? Келесі жылға жоспарғандай. Шахар башысы Ильяс Испанов қала актив алдында есеп берді. Мүлдем төзбеушілік акциясы кезінде екі жасөспірім уақытша бейімдеу орталығына жеткізілді. Олар түн ортасында ата-анасының қарауынсыз жүрген. Қайырлы кеш, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәуліктің кешкі жаңалықтары, студияда Гүлбаш Нақатова. 15-ші қарашада облыстық ұлттық қауіпсіздік департаменті қызметкерлері ішкі істер органымен бірлесе жүргізген шұғыл іздеу операциясы нәтижесінде лаңкестікті насихаттады деген күдікпен екі ақтөбелікті ұстады. Бұл жөнінде Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөз қызметі хабарлайды. Олардың үй-жайын тексеру кезінде қолдан жасалатын жарылғыш заттардың құрамдас бөлшектері, атыс қарулары, суық қару, оқ-дәрілер және экстремистік мазмұндағы материалдар, соғыс іс-қимылдарын жүргізу бойынша нұсқаулықтар табылып тәркіленген. Екі күдікті де қамауда отыр, тергеу жүріп жатыр. Ақтөбедегі мектептердің оқушыларына есірткі тектес заттың қораптағы тәтті түрінде ұсынылғанда шындыққа жанаспайды. Ақпаратты облыстық ішкі істер департаменті растамады. Тұрғындар арасында үрей туғызған хабарды WhatsApp желісі арқылы таратқан адам іздестірілуде. Ол жауапкершілікке тартылады. Тараған хабарламаға сай белгісіз ер адам мектеп маңында оқушыларға қорапқа салынған күдікті зат ұсынған. Жұлдыз Мейірханова тарқатады. Мектеп жасында баласы бар ақтөбелік атана тағы дүрлікті олар тәтті деп алдап оқушыларға есірткі затын тарататын белгісіз ер адам жайлы хабарды WhatsApp арқылы алған. Детям раздают жвачки, угощают конфетками. И не только мальчиков, особенности мальчиков чаще, но и девочки тоже. Енді мектептерде қауіпсіздік шаралары қолға алынып жатыр. Нөмірі 9-ші гимназияда ата-аналармен жиналыс өткізілген. Ұстаздар оқушылармен ашық сөйлесіп, күдікті адам туралы сұраған. Төменгі сыныптың оқушыларына бөгде адаммен тілдесуге болмайтындығы жөнінде түсіндірме жұмыстары жүргізілген. Мен естідім. Біздерге мұғалімдер айтты, бірақ біздің мектепте ондай болған нәрсені мен естімедім. Біріншіден оларға айту керек, олар абай болу керек, олардың қолына беріп жарса тәтті нәрселер, кәмпиттер, оларға сенбеу, тыңдамау және қарамау да керек, мен ойлаймын. Естуім ба, жалпы негізі мен ойлаймын, бұл жалған ақпарат, енді ол қалай тарады, кім таратты, ол белгісіз енді, бірақ біз әрине күнделікті мектебімізде, мәжіліс залында, жеке сыныптарда міндетті түрде балаларға түсініктеме беріліп, бұның қандай зат екенін, қандай ағзаға әсер бар екенін міндетті түрде айтылып отырады. Міндетті түрде ол бізде күнделікті деп айтуға да болады. Күнделікті деп. Менің ойымша ол жалған ақпарат деп ойлаймын. Ол балаларға, яғни мектеп оқушыларына ол тарату мүмкін емес. Ол кімге керек былай қарағанда? Мектеп оқушысы ол әлі кішкентай. Менің ойымша жалған ақпарат деп ойлаймын. Тараған аудио хабарламада оқиғаның нөмірі 23-ші мектеп маңында болғандығы айтылады. Бірақ бұл білім ордасының басшылығы ондай ақпарды жоққа шығарды және мән-жайды тексеруді сұрап, облыстық ішкі істер департаментіне арызданған. Ақтөбе қаласында мектептердің бірінде есірткісі бар компьютерді тарату бойынша ақпаратты жалған деп айтамыз. Және Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексімен осындай жалған ақпараттарды таратқан үшін жауапкершілік көзделген. Ішкі істер органы да ата-аналарды сабырға шақырып отыр. Полицияның мәлімдеуінше WhatsApp желісі арқылы тараған ақпарат шындыққа жанаспайды. Дәл осындай хабарлама осыдан бірнеше ай бұрында таратылған. Жалған ақпар таратылып, тұрғындарды әбігерге салған адам іздестіріліп жатыр. Ол жауапкершілікке тартылады. Ал оқушыларға есірткі үлестіруші ретінде фотосы жарияланған ер адам анықталар болса, жауап алу үшін бірден қамалады. Жұлдыз Мейірханова, Сергей Калашников, Тәулік. Бүгін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қала активімен кездесті. Жиында шаһар басшысы Ильяс Испанов биыл атқарылған жұмыстар жөнінде есеп беріп, келесі жылға қойылған міндеттерді атап өтті. Қалалық актив жиынына облыстық қалалық мәслихат депутаттары, аудан әкімдері, мемлекеттік мекеме басшылары, кәсіпкерлер мен түрлі сала ардагерлері қатысты. Жиында сөз алған облыс басшысы қала дамуының артықшылықтары мен кемшіліктеріне тоқталды. Ең негізгі мәселелерді тізбектеген ол бюджетке кірісті ұлғайту қажеттігін ескертті. Қаланың мынау он айдағы үлкен
кемшіліктерінің біреуі ол салықтың орындалуы. Өкінішке орай салық осы өткен он айда толығыменен орындалған жоқ. Әрине, оның кейбір енді себептері бар шығар. Но бірақ қала әкімшілігі салықтың қосымша көздерін табу жөнінде жұмыс жасау керек. Ал Ильяс Испанов қаладағы денсаулық сақтау, салауатты өмір салты, дін, экономика және білімнің дамуына жете тоқталды. Бүгінгі күні қалада 75 мыңнан астам оқушы бар. Орташа есеппен жыл сайын 5 мың бала мектеп табалдырығын аттайды. Үш ауысымда білім беру жойылу керек. Ол үшін келесі жылы 5 мектеп пайдалануға беріледі. Оның төртеуі мемлекеттік, біреуі жекеменшік мектеп болмақ. Сонымен қатар 33 білім ошағына қайта жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Ағымдағы жылы оқушылардың контингенті қала бойынша 75296-ға жетті. Бұл дегеніміз жыл сайын қалада 5000-ден артық бала жаңадан мектепке келіп, мектептің есігін ашуда. Соған байланысты қалада 2700 орындық 5 мектеп іске қосылды. Осы орталықтан мектебін қоспағанда, ол орталықтың мектебі, ол 6-шы мектеп, бұл жерде басқа жерде оқыған мектептер сіздің бағанағы жобаңызға сәйкес. Қаламызда жылыжай мәселесі де оңтайлы шешілуде. Ондағы өсірілетін бақша өнімдері қала тұрғындарын сұранысқа толық қанағаттандырып тұр. Тағы да екі жылыжай іске қосылмақ. Онда жеміс-жидек түрлерін өсіру көзделуде. Бердек Машбекович, өзіңіз білесіз, қазір мына жылыжайлардың салу қарқыны жақсы, себебі олардың өнімі бәсекеге төтеп беретін өнімдер шығарылады. Ең бастысы халықты қамтамасыз ету, немесе қасымызда орналасқан Ресей Федерациясының базарына да осы өнімдер артығынан жетіп отыр. Қазіргі уақытта екі осында жылыжай салынды, оның өзінде болдыңыз. Біреуі жақында, екеуі де жақында іске қосылады. Аймақ дамуының 2017-2020 жылдарға арналған бағдарламасына сәйкес өңірде 9 мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылған. Бүгінде қала бойынша жұмыссыздық 0,7% құрайды. Елбасы жолдауына сәйкес келер жылы 8 мыңға жуық жас жұмысқа орналасады. Салауатты өмір салтын ұстанатындарға да қалада жағдай жасалуда. Оған 600-ге жуық спорттық орталықтарының салынғаны дәлел. Көпқабатты үйлердің аулаларында 19 спорттық алаң пайда болды. Экстрим спорттық техникалық паркының құрылысы аяқталып қалды. Келесі жылы 150 тұрғын үйдің ауласында балаларға арналған спорттық алаңдар салынады. Гүлнара Жолжанова, Сергей Калашников, Тәулік. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Тәртіпсіздіктер мен құқық бұзушылықтарға мүлдем төзбеушілік акциясы кезінде 90 ақтөбелікке хаттама толтырылып, 50-ге жуығы әкімшілік жазаға тартылған. Түн ортасында ата-анасының қарауынсыз жүрген екі жасөспірім бейімдеу орталығына орналастырылды. Акция 14 мен 16 қараша аралығында өтті. Екі күнде қоғамдық орында темекі тартып, ішімдік ішкен белгіленбеген орындарда сауда жасаған 30-дан астам адам ұсталған. Іс-шаралар өткізу барысында бірнеше бірыңғай жұмыстар жүргізіліп, әкімшілік құқық бұзушылық хаттамалары толтырылып, халықтың арасында қағидат қалыптастыру мақсатында теміржол бойында белгіленбеген жерден өту, яғни Қазақстан Республикасы құқық бұзушылық 440-шы бабы бойынша біршама жұмыстар жүргізілді. Және де теміржол бойында кәмелеттік жасқа толмағандар арасында жақын орналасқан школ, мектептерде, мекенжайларда түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Жыл басынан бері 7 мыңға жуық жеке кәсіпкер постерминалдарын орнатып болды. Ал Қазақстан Республикасы төлем және төлем жүйесі заңы талаптарын орындамаған 136 жеке кәсіпкер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қалалық мемлекеттік кірістер басқармасы мамандары сауда орындарында рейд жүргізіп жатыр. Әзірге қала бойынша 2 ірі сауда орнында толықтай постерминалдармен ақша төлемдерін жасауға мүмкіндік бар. Ақтөбе қаласы үшін мемлекеттік кірістер басқармасы 2019 жылын бастап жеке кәсіпкерді ескертеді. Қазақстан Республикасының аумағында қолма-қол ақшамен жұмыс жасаған жалпы барлық жеке кәсіпкерлер онлайн түрде кассалық машина қондыруға тиісті. Және де бүгінгі таңда мемлекеттік кірістер тарапынан біздегі рейдтік тексеріс жүргізіліп жатыр, яғни арнайы кассалық машина қондырмаған жеке кәсіпкерлермен әкімшілік жауапқа тартылуда. Қаламызда үш ауысымды мектептердің мәселесі шешілуде. Бүгін Авиақалашық ауданында орналасқан номері 29-шы орта мектептің жанына жалғастырыла салынған ғимаратты облыс және қала басшысы аралап мектеп жағдайымен танысты.
Бүгінге дейін оқушыларына үш ауысымда білім беріп келген номері 29-шы орта мектептің проблемасы шешілді. Білім ошағына жапсарлана ғимарат салынды. Енді мектептің асханасы мен спорт залы бар. Әсіресе мектеп ұжымы мен оқушылар жаңа спорт залының пайда болғанына ерекше қуануда. Өйткені бұл мектепте дене шынықтыру сабағы 25 жыл бойы балалардың еркін жаттығуына арналмаған бөлмеде өтіп келді. Соған қарамастан мектептен 6 олимпиада чемпионы өсіп шықты. Я хочу сказать, конечно, нам много еще чего нужно. Мен осы мектепте үздіксіз 25 жыл қызмет атқарып келемін, жеңіл атлеттерді дайындаймын. Бүгін міне жаңа спорт залында шынығып жатырмыз, бізде үлкен қуаныш. Спорт залынсыз жеңіл атлетика шеберлерін дайындадым. Ендігі жерде олардың саны артады деп уәде беремін. Бүгінгі күні қалада үш ауысымен білім беретін 7 мектеп бар. Біреуінің ғимараты кеңейтілсе де, әлі 2 ауысымда оқытуға көше қойған жоқ. Қалған 6 білім беру мекемесінің мәселесі келесі жылы түбегейлі шешіледі. Гүлнара Жолжанова, Сергей Калашников, Тәулік. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Апта ортасында облысқа қар жауады. Ертең күндіз аумақта ауа температурасы минус 2, плюс 3 градусты көрсетеді. Жауын шашынсыз. Ал түнде қалада минус 10-17 градус аяз. Облыста 8-13, кей жерлерде сынап бағаны минус 15 градусқа дейін төмендейді. 20-21 қараша күндері қар жауады, тұман жайлап, көктайғақ болуы ықтимал. Кей аудандарда жел күшейеді. Желдің жылдамдығы секундына 15-20 метрге дейін жетеді. Облыста күндіз сынап бағаны минус 2 плюс 3 градусты көрсетеді. Кей жерлерде минус 5 суық болады. Түнде минус 2-7, кей жерлерде 10 градус нөлден төмен. Келер жылы 16 қазанда елде 10 жылда бір мәрте жүргізілетін жалпы ұлттық халық санағы басталады. Науқан 14 қарашаға дейін жалғасады. Бұл туралы қаулы жобасы 30 қарашаға дейін қоғамдық талқылауға шығарылды. Халық санағын жүргізуге республикалық бюджеттен 8,8 миллиард теңге жұмсау жоспарланған. Ел және әлемде болған ақпараттар легі келесі топтамада. Пентагон Сирияның Дейр-эз-Зор провинциясында ақш жетекшілігі ететін халықаралық коалицияның әуе соғысынан бейбіт тұрғындар қаза тапты деген ақпаратты теріске шығарды. Бұл жөнінде ақш қарулы күштерінің орталық басқармасы сайтында жарияланды. Онда 16-17 қарашада ислам мемлекеті экстремистік ұйымына қарсы операция барысында бейбіт тұрғындар құрбан болған жоқ делінген. Бірер күн бұрын Сирия үкіметінің сана агенттігі Дейр-эз-Зорды халықаралық коалицияның әуе соғысынан кемінде 40 бейбіт тұрғын қаза тапты деп мәлімдеген болатын. Пентагон Сирияда соғысқа қатысып жатқан барлық күштерге өзара келіспей шабуыл жасамауға шақырды. Сириядағы Ресей мен ақш әскери күштерінің орналасқан жері Евфрат өзені бойында шектесіп жатыр. Былтыр ақпан айында ақш әскери күштері орналасқан аумаққа басып кірмек болған Ресейдің бірнеше жалдамалы сарбазы қаза тапқан. Сирия бойынша келіссөздердің кезекті раундасына да осы айдың аяғында өтеді. Бұл жөнінде елдің сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов мәлімдеді. Астана процесіне кепілелдер Ресей, Түркия мен Иран Сирия бойынша жоғары деңгейдегі кезекті 11-ші халықаралық кездесуді 28-29 қарашада өткізуге сөз байласты, деді Әбдірахманов бүгін үкімет отырысында. Кездесуге Сирия үкіметі, Сирия қарулы оппозициясы өкілдері де қатысады. Ал жиынға бақылаушы ретінде Біріккен Ұлттар ұйымы мен Иордания өкілдері шақыртылды. Калифорнияның солтүстігінде өрттен 70-тен аса адам құрбан болды деп хабарлайды. Коммерсант көз жұмғандар арасында 63 адамның кім екені анықталды. Із-түссіз жоғалғандар 1000-нан асады. Бұған дейін ақш президенті Дональд Трамп қаза тапқандар саны өсуі мүмкін екендігін мәлім еткен. Калифорнияда орман өрті 8 қарашадан бері өршіп тұр. Тілсіз жау 11 мың ғимаратты күлге айналдырған. 56 мың гектарға жуық жер жанып кетті. Ақш билігі ел тарихындағы ең жойқын өрт деп атады. Үндістанның оңтүстігінде Гаджа-Лапат циклон салдарынан қаза тапқандар саны 46 адамға жетті деп хабарлайды Қазақпарат. Қатты жел мен толасы жауған жаңбыр салдарынан Тамилнат ауданының жағалауы қирады. Апат болған аумақтан 80 мыңнан астам адам эвакуацияланды. Циклоннан штаттағы көптеген аудандарда жарық сөндірілді. 1999 жылы Үндістанның Орисса штатында осындай циклон 15 мыңнан астам адамның өмірін қиған еді. Қазақстан Республикасы энергетика вице-министрі Анатолий Шкарупа 2 айға қамауға алынды деп хабарлайды Қазақпарат. Еске салсақ, Бас прокуратура энергетика вице-министрі Анатолий Шкарупаға 2015 жылы 215 миллион теңгені жымқыру күдігіне ілінуіне байланысты қылмыстық іс қозғаған болатын. Шкарупа үкіметке келместен бұрын Қарағанды облысының Саран қаласында әкім болған. Ол 2015 жылы Саранда жылу есептеу құрылғыларын орнатуға бөлінген 215 миллион теңгені жымқыруға қатысы бар деген күдікке ілікті. Есептеуіш құралдар бос қабырғаларға орнатылған. Аталған дерек бойынша біз қылмыстық істі тергеуге кірістік деген еді бас прокурор Қожамжаров Ақордада өткен қауіпсіздік кеңесі отырысында.
Қазақстан үшін ғарыш жерсерігін құруды қарастырып жатқан Ресей Өзбекстанды да әріптестікке шақырт деп хабарлайды ТАСС. Үш жақты әріптестік байланыс әр тарапқа да тиімді болары сөзсіз, деді Роскосмос мемлекеттік корпорациясының Қазақстандағы өкілі Анатолий Красников. Құрастырылған жерсерік қазір орбитада жұмыс жасап тұрған қазақстандық Кассат 2 спутнигін алмастыруы қажет. Заманауи аппарат Кассат 2R деп аталатын болады. Ол орбитаға 2023 жылы шығарылуы керек. Үш жақты келісімге келу көп жағдайда Қазақстанға байланысты болып отыр. Жоба жүзеге асса, елде спутниктік байланыс телерадио тарату жұмыстары жақсарады. Қазақстан қазір Еуропа, Азия, АҚШ пен Ресейдегі жетекші ғарыш кәсіпорындарының техникалық коммерциялық ұсыныстарын қарап жатыр. Батыс Қазақстан облысында миллионға жуық майшабақ балық қырылды. Өлекселер 1800 шаршы метр жерге жайылып жатыр. Қырылған су мақұлықтар арасында алакөз, қызылқанат, қылыш балық, мөңке балық майшабақтары бар. Балықтардың жаппай қырылған туралы ақпарат 16 қарашада тарады. Табиғатты қорғау полициясы мен жергілікті билік өкілдері тексеру жүргізу үшін тоғанға жеткенде ол жерде шлюзды жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан. Бөгетті жөндеушілер қоймадағы суды ағызып жерген болып шықты. Тоған табанында тереңдігі 15-20 сантиметр шалшық қалған. Аяздан ол да майшабақтармен бірге қатып қалған. Көрші өңірде бұл дерекке қатысты қылмыстық іс қозғау үшін құжаттар жиналып жатыр. Қазір арнамызда шағын жарнама, жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Раиса Байлиева әмбебап жекпе-жектен әлемнің 5 дүркін чемпионы атанды. Ресейде өтіп жатқан дүниежүзілік додаға 37 ел қатысуда. Аударыспақтан облыс әкімінің кубығы Ақтөбеде қалды. Ақтөбеде аударыспақтан алғаш рет республикалық турнир өтіп, абсолюттік салмақта ақтөбелік Арман Сағынбаев жеңімпаз атанды. Вот два расколотых ореха. Разница между ними очевидна, а была незаметной. Выбирая, мы зачастую полагаемся на волю случая. При подборе оптики случайный выбор может стоить вам зрения. В салонах «Дива Оптика» нет места случаю, только тонкий и точный расчет и всегда идеальная цена при безупречном качестве. Бұл мезотерапия емес, пластикалық хирургия де емес. Ақтөбеде алғаш рет және магнит Ақтөбе салонында фибробласт неміс аппаратының көмегімен бет терісін тарттыруға болады. Терінің созылғыштығына жауапты клеткаларының стимуляциясы жедел және лифтинг әсер береді. Бір апта ішінде толық жазылады. Үш жылға дейін тұрақты нәтиже береді. Фибробласт тәуекелсіз әдемілік тек қана магнит Ақтөбе салонында. Такие цены! Писец, Норка, Овчина, Парки, Меховая ярмарка, Эталон меха. С 14 по 25 ноября скидка на любую норковую шубу 100 тысяч тенге. Кинотеатр «Локомотив». Рассрочка. Сондай бағалар. Ақтүлкі, құндыз, қой терісі, паркалар. Эталон меха үлбір тонда жәрменкесі 14-25 қараша аралығында. Кез келген құндыз тонға 100 000 тенге жеңілдік. «Локомотив» кинотеатры. Бөліп түлеу. Сенің балалық шағың бақытты ма? Сен шеше алмайтын қиындықтар болып тұрады ма? Қиындықтарыңмен бөлісетін жақындарың бар ма? Ендеше қоңырау шал. 909-000. Тыңдаймыз, түсіндіреміз, көмектесеміз. Тәулік бойы құпиялық сақталады. Балалар мен жасөспірімдерді қолдау қызметі. 909-000. Әрқашан көмекке дайынбыз. Біз сенімен біргеміз. Бақылау тарасы қайда? Шынайы бағасын біліңіз. М-Ломбард. Дәл бағалау. Тиімді баға. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Өткен сенбіде қаладағы 30-да 238 әскери бөлімде әскери ант қабылдау рәсімі өтті. Алаңда жас сарбаздар салтанатты сапқа тұрып, қызметіне адал болуға, елін жерін қорғауға, әскери борышын адал атқаруға ант берді. Биылғы жас сарбаздар әскерге Қарағанды және Қызылорда облыстарынан шақыртылған. Сол өңірлерден маңызды күнде ұлдарының жанында болу үшін ата-ана, туған-туыстары келді. Айман Болатқызының репортажы.
30-238 әскери бөлімде алдағы бір жылда 65 жас жауынгер отан алдындағы міндетін өтейтін болады. Олар бір ай бойы әскери өмірдің алғы шарттарына үйретілді. Ал негізгі қызметтеріне кіріспес бұрын ант қабылдады. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Кеңес Дастан Талғатұлы қарулы күштердің қатарына кіре отырып ант қабылдаймын. Және Қазақстан халқына оның заңды түрде сайланған президентіне ақтық демеуім қалғанша адал болуға. Өзімнің егеменді мемлекетімнің конституциясы мен заңдарын қастерлеп сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Ант қабылдаған жас сарбаздар әскери бөліміздің мототқыш батальоны мен артиллериялық дивизионына өз лауазымдарына бөлеміз. Ол осы бір жыл ішінде өзіне қойылған жауынгерлік дайындық мемлекеттік тәрбиелік жұмыстармен сондай іс-шаралар тағы да басқа мәдени іс-шаралармен айналысады. Жас сарбаздар әскерге Қарағанды және көрші Қызылорда облыстарынан шақыртылған. Қатардағы жауынгер 21 жастағы Әли Әбдіхалық жоғарғы оқу орнын бітірген соң әскерге өзі сұранған. Қарағанды аймағының тумасы әскери жоғары білім алсам деген жоспармен де бөлісті. Бүгінгі таңда алғашқы бір айлық оқу дайындық үстінен өтіп, алғашқы ант қабылдау рәсіміне келіп отырмыз. Осы жерге дейін үйренген барлық өзіміздің командирлеріміз, сержанттарымыздың үйреткен біліммен мол тәжірибе жинақтап жатырмыз. Осы үшін барлық сержанттарымды, жоғарғы білімді командирлерімді алғыс айтамын. Және отан алдындағы борышын өтеуге әрбір азамат міндетті деп ойлаймын. Қазақстан Республикасына қызмет етемін. Маңызды күнде атана туған туыс ұлдарымен бірге болу үшін алыстан арнайы келген. Еркелерінің елін жерін қорғайтын дәрежеге жеткеніне дән риза. Әрине қуанып тұрмын баламның әскери борышын өткізуіне, азаматтық борышын өткізуіне қуаныштымыз. Ұлдарға тек қана жақсылық тілеймін. Қазақтың баласының әрқайсысы өзінің борышын еліне, жеріне деген өтеу керек, ол дұрыс, бәрімізде слушат еткеміз. Жақсылық болсын, қызметтерін ойдағыдай атқарып, үйлеріне аман есен оралсын. Жігітке жігерлікті үйретеді, жиналын үйренеді, шымырлықты үйретеді, азамат отанды қорғаудың қадірін біледі. Елдің атананың қадірін біледі, ағайын туысының қалай ұлғатқан, сондықтан жігер болады деп ойлаймын. Баламның жақсы армияға барғаны қуаныштымыз, жақсы отанын қорғауға, мен қатты ризамын қорғағанына, жақсы жүрсе болды, жақсы таза, тентек болмай жүрсе ризамын мен соған. Азаматтық борышын атқарған ол әр азаматтың өзінің міндеті бол. Сондықтан мен өте қатты қуаныштымын. Әлде де осында Қазақстанды елді қорғайтын азаматтар әлде де толық тұрып, әлде де арман қарай ұлғайып, азаматтар мен отанды қорғайын деп, осы отанға сұлу жетуге сондай талпыныс көбейе берсін деймін. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ақтөбенің мақтанышы Раиса Байлиева әмбебап жекпе-жектен әлемдік тартысты додада өзінің тағы да мықтылығын дәлелдеп, әлемнің 5 дүркін чемпионы атанды. Әлем чемпионаты Ресейде өтіп жатыр. Турнирге 37 ел қатысуда. Бірінші үш күндікте өзім дейтін осы қарсыластармен шығып, жеңістің тұғырында көтерілдім. Енді дейтін жеңіс дейтін осы маған дейтін оңай берілген жоқ. Жамал дейтін осы қабырғамды Жамал жарақаттап алғасын. Финалдық ақтық сайыс сонда мен дейтін герман палуан күрескізімен шықтым. Енді дейтін қазір дейтін орайда дейтін мен дейтін оқушым Агилманова Лиля ақтық финалға шығып, сол бірінші орын үшін таласады. Сол қобызып тұрғаным сол шығар, мен дейтін қазір қызым шығайын деп жатыр уже бір-екі додадан кейін. Мен өзім қызыма дейтін осы мен істегенімді мен жарыста мен қандай осы әмбебап жекпе-жекте осы қандай әрекеттер қолдандым, соның өзі көзіммен көріп осы әдістерді қолданады деп ойлап осы үмітте. Ресейде 12 қарашада жалауын көтерген жарыс ертең қорытындыланады. Ақтөбелік спортшы полиция майоры Раиса Байлиева әлем чемпионатында қабырғасын жаралап алған. Соған қарамастан спортшы ақтық сынға шықты. Ол финалда германиялық қарсыласын жеңіп, алтынды олжалады. Оның 23 жастағы шәкірті Лилия Әділманова болса дүниежүзілік додаға алғаш рет қатысты. 70 келіде шаршы алаңға шыққан спортшы Мәскеуден келген қарсыласын жеңді. Жарыс аяқталған соң чемпиондар қалаға оралады.
Аударыспақтан абсолюттік салмақта ақтөбелік Арман Сағымбаев жеңімпаз атанды. Қалалық ұлттық спорт мектебінде қарашаның 16 мен 18 аралығында аударыспақтан облыс әкімі кубогына арналған республикалық турнир өткен болатын. Төрт салмақ санатында күш байқасқан 60-тан астам балуанның арасынан үш салмақ санаты бойынша біздің өңірдің спортшылары мықты шықты. Тілші репортажы. Ақтөбеде алғаш рет аударыспақтан облыс әкімінің кубогына арналған республикалық турнир өтті. Жарыс қалалық ұлттық спорт мектебінің жабық манежінде қарашаның 16-18 аралығында өтті. Ақтөбеден бөлек Астана қаласы, Ақмола, Түркістан, Жамбыл, Батыс Қазақстан, Павлодар облыстарынан жиналған 60-қа жоқ спортшы 60-70-80-90 келі салмақта өнер көрсетті. Аударыспақтан республикалық турнирдің біздің жерімізде өтуінің де өз себебі бар. Өйткені ақтөбелік ат үстіндегі балуандар халықаралық жарыстарда топ жарып жүр. Мынау жетістіктеріміз аударыспақтан биылғы жылда бір ақтөбенің өзінен 3 бірдей Азия чемпион шықты. 60 келде, 70 келде, 80 келде. Айта өтетін болсақ, Сергайзин Азамат деген 60 келден Қазақстан республикасы чемпионы болса, мынау 70 келде Шыңғыс Ержанов дейтін оқушымыз. Мынау Азия чемпионы болып, және Қазақстан республикасының жеңімпазы болып, сосын мына абсолюттік салмақта оның барлығы біледі. Мына Қазақстанға бүгін алтын пояс тұтқан біздің Арман Сағымбаев дейтін оқушымыз. Қазақстанда абсолюттік жеңімпаз болып, және мына Қазақстан республикасының жүлдегері болып, одан кейін мына неде кешегіде көшпенділер ойында екінші орынға иеленіп келді. Бұл жарыста да абсолюттік салмақта ақтөбелік Арман Сағымбаев жеңімпаз атанып, облыс әкімінің кубогіне ие болды. 60-70 келі салмақта да өзіміздің өңірдің балуандары Азамат Серғазин мен Шыңғысхан Ержанов бірінші орынды жеңіп алды. 80 келіде алтын жамбылдық Нұржігіт Әмзиевке бұйырды. Жарыстың жүлде қоры 500 мың теңге. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер ақшалай сыйлықтарға ие болды. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Бүгін Ақтөбеде студенттер лигасының жеңімпаздары марапатталды. Жоғары оқу орындарының студенттері бір ай бойы үстел теннисі, шахмат, волейбол, баскетбол және тоғызқұмалақтан жарысты. Жоғары оқу орындары студенттері арасындағы спорттық шара 12 қазан мен 9 қараша аралығында өтті. 200 жас үстел теннисі, шахмат, волейбол, баскетбол және тоғызқұмалақтан жарысты. Студенттер лигасында шаһардағы 4 жоғары оқу орнының студенттері бақ сынады. Жалпы бұл студенттік лиганы алғашқы кезеңінде біз жоғары оқу орындарының басшылығына өзіміздің хабарламамызды ұсынып, осындай ұсыныспен шыққан болатынбыз. Бізді барлығы қолдады. Сонымен қатар үздік-үздік спортшыларын осы жарысқа қатыстыруға ниет білдірді. Бір айта кетерлік жайт, 2019 жылы мамыр айында Ақтөбе өңірінде республика бойынша универсиада өтеді. Яғни бүгінгі жарысымыздың жеңімпаздары сол универсиада барысында Ақтөбе өңірінің намысын қорғайтын болады. Студенттер лигасында өнер көрсетуге әр білім ордасынан үздіктер таңдалған. Топтық сайыста Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің студенттері үздік атанды. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университеті мен Сақтаған Байшев атындағы Ақтөбе университетінің спортшылары 2-3 жүлделі орындарды бөлісті. Малкетжар Бөкенбаев атындағы Ақтөбе заң институтының курсанттары да жеңімпаздар қатарында. 3-ші орын алып отыр қазір командовый. Ақтөбе заң институты, Қазақстан республикасы ішкі істер министрлігі Малкетжар Бөкенбаев атындағы. Қазақстанда сол жақта оқимын, сол жақта жаттығулар өтеді, барлық спорт түрінен десек те болады. Бір командада 4 адам, шахмат спорт түрінен. Басқа да спорт түрлері болды, баскетбол, волейбол, тоғызқұмалақ. Үздік спортшылар алғыс хаттармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Әсел Салимова, Алексей Уразов, Тәулік. У тебя счастливое детство, у тебя бывают проблемы, тебе есть с кем этим поделиться. Тогда звони 909-30, выслушаем, объясним, поможем. Круглосуточно, анонимно. Служба поддержки детей и подростков всегда на твоей стороне.
Жаңа жыл қарсаңында ғажайып күтіп жүрсеңіз, Қысқорманға келіңіз. Зейнесат мейрамханасы сіздің компанияңызға арналған жаңа жылдық шоу бағдарламасын ұсынады. Сіздерді сиқырлы мерекелік кеште көптеген қызықтар, сайыстар және сыйлықтар, және де басқа ғажайып тосын сыйлар күтуде. Бәсекелестерден озып дәл қазір өзіңіз және достарыңыз үшін ең жақсы жаңа жылды 960-960 телефон номері бойынша қоңырау шалып, Зейнесат мейрамханасына тапсырыс берді. Без сизерды к теме. Самые доступные цены в городе. Элитный район БАЦ-2. Рядом школа-садик. Внимание! Грандиозная мега-акция, предложение которое редко услышите от застройщиков. Квадратный метр жилья по доступной цене. Квартиры комфорт-класса площадью от 40 до 135 квадратных метров. Застекленными лоджиями, газовыми плитами, приборами учета только для пайщиков ООО «ЖСК Жилище». Успей купить, чтобы лучше жить. Улица Марата Аспанова, 67, офис 36. Телефон 51-34-35. Диван диваныш салоны Мияс мебельден қонақ және жатын бөлмелеріне арналған жиһаздар ұсынады. Мінсіз сапа мен итальяндық сән. Дайындау кезінде бағалы ағаш түрлері мен массивтері пайдаланылады. Сонымен қатар ыңғайлы, классикалық жұмсақ жиһаз. Ресей мен Белоруссияның нағыз ағаш фабрикаларынан үстел мен орындықтардың ассортименті, түрлі сән үлгілері, көз тартарлық түстерімен 50%-ға дейінгі жеңілдік көптеген сатып алушыларды қуантары анық. Диван диваныш салоны Султан сауда үйінде.